Филиппинде бастауш мектептің 407 оқушысы астан уланып ауруханаға түсті. Денсаулық сақтау министрлігінің башысы балалар ертегі көрер алдында балмұздақ пен тәтті кек жегеннен кейін іштері өтіп лоқси бастағандарын айтады. Уланған балалардың көбі жергілікті ауруханада ем қабылдап жатыр. Кейбіреулері үйлеріне қайтарылды. Полиция оқиғаға қатысы бар деген 13 қызметкерді тұтқынға алды. Қазір олардың үстінен қылмыстық іс қозғалды. Мамандар оқиғаның егжей-тегжейін анықтауға кірісті.